Молдовада өтіп жатқан үкіметке қарсы наразылық акциясына 50 мыңдай адам қатысқан. Шеруге жексенбіде екі бірдей оппозициялық ресейшіл партия қосылды. Олар парламент ғимараты алдына 30 шақты күрек еткен. Бұдан бөлек қыркүйектің алысынан бері Кишиневтің басты алаңына айналған абырой және шындық азаматтық платформасының белсенділері де тарқамай жатыр. Олар Молдова банктерінен 1,5 миллиард еуроның жоғалып кетуіне наразы. Ұрланған қаражат республиканың жалпы ішкі өнімінің 8.1%-ына тең. Мол ақша қолды болғаннан кейін елдің ұлттық валютасы құнсызданып, инфляция өсіп, жалақы қысқарып, халық тұрмысын нашарлап кетті. Бұған қоса саяси және қаржылық дағдарыс кесірінен Молдова өзіне бөлетін халықаралық транштан қағылып отыр.